ғайыптың кілттері аллаһ тағала тек өзің ғана ерекшелеген нәрселерден ғайып туралы білім әрі көмес ғайыпты оның бұрынғысында қазіргісінде қазіргісін де жалғыз одан өзге ешкім білмейді бірақ аса жоғары аллах өзінің кейбір құлдарына ғайып нәрселерден өзі қалағанын білдіруі мүмкін мысалы ол өзінің пайғамбары мұхаммадқа оған аллаһтың игілігі мен сәлемі болсын одан бұрын өмір сүрген кейбір пайғамбарлардың қиссаларын немесе қиямет сағатының белгілері секілді болашақта орын алатын ұлы оқиғаларды білдірген аллаһ тағала былай деген

әр ол олардың жағдайын толық біледі және әр нәрсені санап түгендеп қойған ғайыптың басты кілттері бесеу Аллах олар туралы білімді бүкіл жаратылыстарынан жасырын етті қиямет сағаты қашан болатынын аллаһтан басқа ешкім білмейді әрі жаңбырдың қашан қай сағатта қай жерге және қанша мөлшерде жауатынын да жалғыз аллаһтан басқа ешкім білмейді сондай ақ жатырдағыларды да толық және жан жақты тек аллах қана біледі әрі оны өсіріп өндіретін де сол ғана ол ғана оның жынысын ризығын ажалын және істейтін істерін оның бақытты не бақытсыз болатынын біледі және әрбір жан иесі ертең қандай жақсылыққа не жаман амандыққа жететінін оның үлкен немесе кіші ризықты болатынын да аллах қана біледі тура сол секілді жан иелеріне олардың ажалдары қай жерде жететінін олардың өмірлері қай жерде бітетінін де жалғыз аллахтан басқа ешкім білмейді ал дәрігерлер немесе ауа райын зерттеуші мамандар хабарлайтын бұрын ашылмаған немесе орын алмаған мысалы жатырда нәрестенің пайда болуы немесе желдің қай жаққа соғуы немесе жаңбырдың жауы, немесе күннің не айдың тұтылуы секілді хабарларға келсек олардың негізі айқын білім емес бәлкім болжам және ол дұрыс та бұрыс та болуы ықтимал

жаңбырды оқ жаудырады ол жатырлардағыны біледі ешкім ертең не істейтінін білмейді әрі ешкім қай жерде өлерін де білмейді күдіксіз Аллах, ол толық білуші әрі хабар иесі